Армысыздар, эфирде Постскриптум бағдарламасы, студияда Бақытгүл Төлеуханқызы. 2022 жыл елімізде балалар жылы. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев өскелең ұрпаққа жол ашу үшін барлық жағдайды жасау қажеттігін айта келе, жаңа кірген басшылын балалар жылы деп жариялаған болатын. Биылғы жылы балалар үшін қандай игілікті істер қолға алынбақ? Балалар жылының басты артықшылығы турасында сөз қозғасақ, студиямыздың қонағы Қарағанды облысының жастар мен балалар ұйымдары одағы жастар қоғамдық бірлестігінің төрағасы Әбішев Жомарт Сүлейменұлы. Жомарт Сүлейменұлы, студиямызға қош келіпсіз. Қош болдық. Жомарт Сүлейменұлы, енді биылғы жыл міне балалар жылы деп айшықталып отыр. Осы орайда балаларға ерекше көңіл бөлініп, балалар мәселесіне барынша назар салынатын жыл болып отыр. Әңгімемізді бастасақ, биыл ел президенті жылды балалар жылына арнап отыр. Балалар бұл уақытқа дейін де назардан тыс қалған емес, соңғы жылдар әсіресе. Қазіргі таңда балаларға қатысты білім ошақтары, балаларға қатысты шығармашылық даму орталықтары, балаларға қатысты спорттық үйірмелер басқа-басқа күн сайын саны да артып келеді, сапасы да артып келе жатыр. Сондықтан да балалар назардан қалған емес, бірақ балаларға қатысты іс-шараны одан әріде ауқымын кеңейту бұл мемлекет алдындағы міндет деп ойлаймын. Сондықтан да биылғы жылдан күтілетін үміт көп. Менің бір байқағаным, біз енді мемлекеттік ұйым емес, біз мемлекеттік емес ұйымбыз. Біздің бір байқағанымыз, қазіргі таңда мемлекет тарапынан жастардың, оның ішінде балалардың дамуына үлкен көңіл бөлінді. Соған байланысты түрлі бағдарламалар жүзеге асты, оның ішінде тегін үйірмелер. Қазіргі таңда біздің Қарағанды облысында көптеген балаларды қамтып отыр. Одан да бөлек балалар орталықтары бар. Оңтүстік шығыстан да ашылды балалар орталықтары. Жалпы мүмкіншілік көп. Қазіргі таңда ата-аналар да балаларына ерекше көңіл бөліп, олардың шығармашылық дамуына, тұлғалық дамуына көңіл бөліп, баса көңіл бөліп, олардың осындай бір жан-жақты дамуына ерекше назар аударып, балаларын таңертеңнен кешке дейін осы үйірмелерге жетелеп жүр. Енді бұл жердегі мәселе қандай? Балалар өте жақсы қазір білім алып жатыр. Балалар өте жақсы қазір тұлғалық дамуда, балалар өте жақсы шығармашылық дамуда. Бірақ бізде назардан тыс қалып бара жатқан нәрсе бұл тәрбие мәселесі. Біз мүмкін білімді ұрпақ тәрбиелеуді бағытында келе жатқан шығармыз. Бірақ ата-аналар да жалпы мемлекет те осы мәселеге өте қатты назар аудару керек деймін. Өйткені тәрбиесіз берілген білім ертең қоғамға кері әсер тиюі де мүмкін. Сондықтан осы базаға назар аудару, әсіресе ата-аналар. Себебі ата-аналар тапқан еңбек өтілінің барлығын балаларға инвестиция ретінде салу керек деп, балаларға дамуына, шығармашылық дамуына, үйірмелерге, одан бөлек ақылы үйірмелерге ақша салып, балаларының болашағы үшін еңбек етіп жатыр. Бірақ бұл тек қана бұнымен ғана шектеліп қоймайды, одан бөлек ата-ана да бала тәрбиесімен айналысу керек. Тәрбие басы тал бесік дейміз. Үйдегі тәрбие ақсап жатыр ғой. Үйдегі тәрбие, қоғамдағы тәрбие деген мәселе. Енді өйткені ең алдымен балаға тәрбиені ата-ана береді ғой. Сондықтан да мемлекеттік енді биылғы жылда менің күтетін үмітім деп отырған себебім, біз мемлекеттік балалар жылы деп аталғаннан кейін осы мемлекеттік бағдарламалардың ішінде ұлттық құндылықтарға, оның ішінде бала тәрбиесіне өте көңіл бөлінетін бағдарламаларды жүзеге асыруымыз керек деп ойлаймын. Себебі бізде шын мәнінде бізде қаншама шахмат үйірмелері бар, қаншама мысалға спорт үйірмелері бар. Бірақ енді жіктейтін болатын болсаңыз, бұл үйірмелердің тілі де болмысы да біздің ұлттық болмысымызға келмейді, өкінішке орай. Шын мәнінде баламыз өте білімді, бала шын мәнінде өте болашақтан үміт күттіретін бала. Бірақ тілі орысша дейсіз ғой. Тілі қазақ емес. Енді білімді, ілімді қай тілде алса, сол ұлтқа қызмет қылатын енді аян ғой. Сондықтан да биылғы бағдарламалардан, биылғы балалар жылында осы мәселелер мемлекет тарапынан назарға аударылса деймін. Және де осындай бағыттағы тәрбиеге ұлттық болмысты қалыптастыруға бағытталған бағдарламалар жүзеге асса деген мен өзім жалпы үмітім бар. Жомарт Сүлейменұлы, енді сіз мынау жастар мен балалар ұйымдары одағы осы бірлестіктің төрағасысыз. Осы орайда сіздің
бірлестік қандай іскерлікпен айналысады? Қай бағытта? Біздің енді бұл ұйымның негізгі бағыттарының бірі бұл жайдарман жастар мен балалар қозғалысы. Енді бұл ұйым 2000 жылы біз өз әрекетіміз арқылы бастадық, ұйым ретінде емес. Қоғамдық жұмыс ретінде бастадық. Кейіннен 2008 жылы үкіметтік емес ұйым болып тіркеліп, содан бері осы Қарағанды облыс жастар мен балалар ұйымдары одағы жастар қоғамдық бірлестігі ұйымы аясында Қазақстан КВН одағымен бірлесе отырып осы іс-шараны жүзеге асырып келеміз. Негізгі бағыттарымыздың бірі бұл жайдарман қозғалысы. Қазіргі таңда Қазақстан бойынша, оның ішінде мен жалпы Қарағанды облысына тоқталайын, Қарағанды облысы бойынша жастар мен балалардың басын біріктіріп отырған ұйымдардың бірі. Біздің ұйымның негізгі мақсаты балалардың тұлғалық және шығармашылық дамуына мүмкіншілік жасау. Қазіргі таңда қазақ жастарының, оның ішінде қазақ балаларының ешқандай мәжбүрлеусіз өз еріктерімен келетін ұйымдардың бірі бұл жайдарман қозғалысы. Өйткені жастардың да балалардың да бұл ұйымға деген қызығушылығы өте жоғары. Сондықтан да бұл ұйымға мемлекет тарапынан да қолдау болу керек деп ойлаймын. Бұл ұйымға мемлекет тарапынан да бір идеологиялар болу керек деп ойлаймын. Бұл ұйымның сіздер енді үкіметтік емес ұйым ретінде болсаңыздар да келушілерге есігіңіз айқара ашық дейсіз ғой. Кез келген жастағы бала ма әлде нақты? Кез келген жастағы, жалпы мектепке дейінгі демейміз, бірақ мектеп жасындағы бірінші сыныптан бастап 11-ші сыныпқа дейін бізде бөлек лига, одан кейін колледж және университет жастарын қамтып отырмыз. Бізге келген жастар не үйреніп, не алып, не кетіп жатыр. Мен жайдарман қатысты пікірлер көп. Бірақ негізгі қазақ жастарынан алып кететін дүниесі, қазақ балаларының бойында қалыптасатын дүниесі бұл ұлттық болмыс. Біз айтамыз, қазақ балалары өте ұяң деп. Мүмкін ұяңдық біздің болмысымызда бар шығар, бірақ қазір қоғамға креативті, өз ойын еркін айта алатын, өз ортасында өзінің өз екендігін дәлелдей алатын, қазақпын деп мақтана алатын және барын көрсете алатын азаматтар мен азаматшалар қажет. Ондай тұлғаларды бала кезден қалыптастыру керек. Ойын жеткізе алатын. Негізі бізде белгілі бір топ алдында сөйлей алатын дейсіз ғой, кез келген ойда. Енді жайдарман осындай балалардың осындай қырларын ашуға мүмкіншілік береді. Біріншіден жайдарман олардың еркін сөйлеуіне, топтың алдында еркін өзін ұстауына, микрофон ұстауына, дикциясын қалыптастыруға, ойын жеткізуге, көпшілікпен араласуға деген сияқты сан қырлы адамның тұлғалық дамуына қажетті дүниелердің барлығын бір ақ жерден адам алып шығады. Сонымен де қызықты шығар деп ойлаймын өзі. Әрі актерлік шеберлік қой енді. Актерлік шеберлік. Енді актерлік шеберлік деп бұл жерден шыққан балалардың барлығы актер болып кетуі міндетті емес. Енді дей тұрғанмен қандай да бір образды, кішігірім образ болса да, кішігірім скетчті сомдаса да, ол баланың қандай да бір қабілет айшықталады ғой. Енді сол тұрғыдан біз енді актер дейміз, бірақ бұның мынандай да қыры да бар. Жайдарманға келген балалардың ішінде мысалға сахнада бір 8 бала ойнап тұратын болса, оның бір 3-ші шынымен де актерлік бағытта рөл сомдап тұрады, қалғандары қосымша бір эпизодта тұрады. Рөл сомдамайды, бірақ сол жүрген балалар сол сахнада жүріп ап, енді ол мысалы ол жерге қалай келді? Ол жаңағы актер болып өзін-өзі көрсетіп тұрған баланың бір жақсы жолдасы. Ол бұрын сахнаға шығып көрмеген бала. Соған еріп келді, әйтеуір бір бұрышында, сахнаның бір бұрышында сол команданың құрамында тұрған бала. Бірақ сол тұрып-тұрып уақыты келген кезде ол бала ашылады. Одан бір керемет біз актерлік шеберлік күтпейміз, бірақ ол тұлға ретінде қалыптасуға қадам жасалады ғой бала. Жасалады. Одан бөлек адамдармен тіл табысу, коммуникатив қарым-қатынас деген мәселелер осы жайдарман арқылы қалыптастыруға үлкен мүмкіншілік жасап отырған орта. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі бағдарламамызда балалар жылы, биылғы балалар жылында баса назар салу тиіс мәселелер турасында сөз қозғаудамыз. Студиямыздың қонағы Қарағанды облысының жастар мен балалар ұйымдары одағы жастар қоғамдық бірлестігінің төрағасы Әбішев Жомарт Сүлейменұлы. Жомарт Сүлейменұлы, енді мен айтып өттіңіз жаңа
Я балаларга аз жагдай жасалып жаткан жок, дей турган мен тәрбие жагы кичкене улуттук болмуста тәрбиелөө кичкене аксап жатат деп. Энди осы мына коомдук бирлестиктин төрагасы ретинде, балдар мен жаштар мен жасөспүрүмдөр тикелей жумуш деп отурган, мисалы, азамат ретинде айтып өтсөңүз, осы тәрбие багытында кандай маселени калайша колго алуу керек? Тәрбие жалпы отбасыдан башталат. Биздин облусумузда Караганды облусу жаштар саясаты маселе жөнүндөгү башкарма бар. Былтыр болса басқарма жас әкелер лигасын құрған болады. Бұл бір жоба аясында құрылды. Биылғы жылы жалпы болса жоба ары қарай жалғасын тапса деген үміттемін. Жас әкелер лигасы. Бұл лиганың негізгі міндеті не? Бұл лиганың міндеті әкенің отбасы алдындағы, бала алдындағы жауапкершілігі. Міне бұл бір қолға алып, ары қарай дамытатын, және жүзеге асыратын, және мемлекет тарапынан қадағаланатын үлкен бір бағдарлама болу керек дейді. Біздегі әкелер көбіне тәрбиені анаға салып қойған. Әкенің міндеті ақша табу, қалған тәрбиемен ана айналысу керек. Ана сияқты әкенің де бала алдында өзіндік міндеттері бар. Әкенің де бала тәрбиесінде өзіндік үлесі болу керек. Міне біз осы ойды, осы идеологияны қалыптастыруымыз керек. Өйткені бала өзінің жаңағы ұлттық болмысын тектен алады. Ал текті беретін әке осы дүниені балаға жеткізе беру керек. Ең аз дегенде әке қазіргі таңда баласын ертегі оқи ма? Ең азында қандай ертегі айта алады? Жалпы өзі әке ертегі біле ме? Дегеніміз қарапайым сұрақтан бастасын болса, көп әкелер кеп мүдіреді. Тіпті өмірінде бір ертегі алып, баласын ертегі оқымаған әкелердің саны жеткілікті. Сондықтан да біз де аналардан бөлек осы әкелердің отбасы алдындағы және бала алдындағы міндеттерін айшықтауымыз керек. Сондықтан да бұл үлкен бір бағдарлама. Яғни тәрбие отбасыға негізделу керек. Орайда отбасындағы әкенің де ананың да орнын айшықтап, нақты міндетін көрсету дейсіз. Екінші бір бағдарлама тәрбие мәселесіне қатысты, бұл контент қалыптастыру. Біз неге енді қоғамды кінәлаймыз, неге біз балалар кінәлаймыз, неге балаларымыз бізге орысша сөйлеп кетті дейміз. Өйткені біз өзіміз тәрбиемен айналыспағаннан кейін, біздің апарған жерлеріміз біздің балаларымыздың тәрбиесімен айналысып жатыр. Және біздің балаларымыз қараған дүниелер мен оққан дүниелер баланың тәрбиесін қалыптастырып жатыр. Бұл не? Жақсы, біз бір үйірмеге апардық. Үйірменің жетекшісі орыс тілді. Яғни бала 2 сағат ол үйірмеде болғаннан кейін ол жерге араласқан ортасының барлығы орыс тілді болады. Демек ол жерден ол жақсы бір дүние үйренгеннен кейін, үйренгенмен қатар ол тілді де қалыптастырып отыр. Үйге келеді, тағы да біз тәрбиемен айналысуға уақытымыз жоқ, баланы еркін жібереміз, бала ұялы телефон алады, қайтадан контент қандай орысша. Орысша кино көреді, орысша мультфильм көреді, басқа-басқа дүниелер көреді. Қайтадан біз дүние бере алмай отырмыз. Біз контент қалыптастырмай отырмыз. Сондықтан да балалар қызға тамашалайтын, балалар қызға ойнайтын, балалар қызға үйренетін дүниелердің барлығын біз шамалы ұлттық нақышқа қарай бейімдеуіміз керек сияқты. Осы бағытта бұл енді мемлекеттің міндеті деп ойлаймын. Енді шыны керек бізде балапан арнасы бар, балаларға сондай өнім ұсынатын. Бірақ дей тұрғанмен әлі де болса аздық етуде. Мәселен, мен орыс тілде немесе ағылшын тілінде тіпті түсті үйреткеннің өзінде балаға ашық жарқын түсті үйретеді. Машинаны мысалы көк түске бояйды, оны ағылшынша айтады, орысша айтады. Бірақ қазақ тілінде сондай, енді былай қарасақ, қарапайым дүние. Сондай мультфильм неге әзірлемеске? Элементарный сондай заттарды қазақшадан бастауда кемшін бар, енді қазақ тілі мен кейде өзім ойлаймын, бұл жерден де филологтар да үлкен. Бұл жылы жалпы мемлекет алдында филологтарында үлкен міндет тұрған сияқты. Біздің қазақ тілі өте бай тіл. Сондай дәрежеде бар, бай, біз кез келген бір сөзін бірнеше синонимдерін ұсына аламыз. Енді біздің ақындар болсын, біздің жазушылар болсын, және сіздерді, біздің журналистерді сөйлеген кезде бір сөзі екінші рет қайталамауға тырысады. Жазған кезде де солай. Я бұл деген не? Бұл деген тіл үйренуде бізге өте қиыншылық тудыратын мәселе. Және де біздің ақын жазушыларымыз кез келген шығарманы дүниеге әкелген кезде оны көркемдеуге тырысады. Сондай дәрежеде біз көркемдейміз, кейде біз өзіміз осы көркемдеген дүниенің астындағы дүниені ойланып барып түсініп жатамыз.
Және сонда көркемделген дүниені біз балаға ұсынамыз. Мұндай практика кезінде бала қабылдау қиын ғой. Түрк мемлекетінде де болған. Өйткені олар араб, исламмен қатар араб әдебиетінде қабылдады да, сол араб әдебиетінің көркемдігін түрк тіліне енгізді. Түрк әдебиеті мен поэзиясы сондай дәрежеде көркемделді. Оны кейінгі буын түсінбеу дәрежесіне жетті. Осы кезде эфирге Ататүрік шығады да, түрк тілін қарапайымдылау процесіне кіріседі. Қазіргі таңда түрк тілін кез келген адам қысқа уақытта меңгеріп қолдана алады. Бірақ түрк тілі қолданысына қарай бай тілдердің қатарында емес қазір. Яғни бір 500-600 сөзбен айналып жатқан шығармалар қазіргі таңда. Біздің тіл енді ондай деңгейге демеймін. Бірақ біздің ақын жазушыларымыз балаларға контент ұсынған кезде, яғни шығарма жазған немесе оқулықтар жазған кезде, ол көркемдіктен сәл арылу керек сияқты. Сол кезде баланың қарапайым, тұрмыс тіршілігіндегі тіл болу керек қой. Сондай деңгейге түсетін болса, мүмкін баланың қызығушылығы, меңгеру деңгейі, жалпы халықтың, жалпы қолданыста қазақ тілі өзінің функционалды міндетін атқара бастайтын шығар деп ойлаймын. Осыдан бөлек айттыңыз, мен әкелер лигасы деп, әкелер лигасы, иә, отбасындағы құндылық, отбасындағы әкенің рөлі, әкенің тәрбиесі бағытында мәселе қозғайды сахнада. Енді осыдан бөлек те қандай, енді ананың міндеті бар, әкенің міндеті бар. Атаның міндеті бар, әженің міндеті бар. Осы бағытта ой пікіріңіз қандай? Енді бала тәрбиесі. Аталардың мысалы, сондай бір зерделі ой пайымын балаға жеткізу бағытында мәселен бір ұсынысыңыз бар ма? Жоқ. Жалпы бала тәрбиесінде баланың айналасындағы адамдардың барлығы атсалысады ғой бала тәрбиесі. Бала белгілі бір адамдарды үлгі тұтады, белгілі бір адамдарға еліктейді, белгілі бір адамдарға ұқсағысы келіп соны әрекеттерін жасайды. Сондықтан да менің ойымша танымал тұлғалар бұған сақ болу керек. Яғни біз мемлекеттік бағдарламалардың ішінде осы танымал тұлғалар, оның ішінде қазіргі таңда жастарға үлгі болып жүрген жандарға осы семинар тренингтерді ұлттық бағытта көбейту керек сияқты. Біз кейде ойлаймыз, иә, мен жұлдызбын, мен енді не істесем, не айтсам, не кисем, ол маған жарасымды, менің өмірім ол менің өмірім деп. Бірақ біз кейде қоғамды ойламай жатамыз да. Ал енді сол жастар, сол жұлдызға қарап өзінің бағытын алып жатады. Жақсы, алысқа бармай қойық, ең азынан деген өзіміздің аталарымызға келейік. Кейде біз айтып жатырмыз, шынымен де қазір ақсақал қалмады деп. Батуалы сөз айтатын ақсақал қалмады деп. Оның көріністерін тойда да көріп жатамыз. Сен бата бер деген кезде бір-біріне сілтеп жатқан ақсақалдарды көреміз. Бата айтамын деп тос тілек айтып кететін аталарды көреміз. 70-ден асса да әлі жастарға еліктеп шалбар киіп, шаштарын бояп жүрген әжелерімізді көреміз. Өкінішке орай. Яғни әр уақытта адам өз деңгейінде болу керек сияқты. Яғни ата мен апа сол өз деңгейінде ата мен апаға лайықты әрекетте болу керек сияқты. Ол жаңағы болмысы да, сөзі де, әрекеті де. Сол уақытта кезде бізде бір жастар, балалар үлгі алатындай балалар қоғамға өз орнын қалыптастыратындай бір тәрбие алады деп ойлаймын. Енді баланы тәрбиелеу емес, бұрын әр адам өзін тәрбиелеу керек дейсіз ғой. Өз жасына, өз болмысына, ұлттық нақышына сай өз өзін. Енді бұл енді 90-шы жылдардың әсері ме деймін? Өйткені біз 90-шы жылдары мемлекетте кризис болған уақытта, мемлекет бірегейлі бір дағдарыста болған уақытта біз бұл ұлт деген мәселені, тіл деген мәселені, басқа да құндылықтардың барлығын кереге сыпырып, өмір сүру деген мәселені алдыға қойып, соның қамында кетті. Қазір сол 90-шы жылдағы жандардың барлығы қазір уже ата әже болып жатыр, бірақ жемісі басқаша. Бірақ әлі де сол деңгейден шыға алмай келе жатыр. Бірақ сол деңгейде қалып қойды, сондықтан да ол кезіндегі қоғам деңгейі сияқты. Сондықтан да мемлекеттен де бұл бағыттарда осында жаңағы әкелер институтын қалыптастырып, аталар институтын қалыптастыру керек шығар деп ойлаймын. Бұл ертең қоғамға жемісін береді. Өйткені шын мәнінде кезде бізде ардагерлер кеңесі дейді. Ардагерлер кеңесінің жұмысына қарайтын болса, көбіне сол
жиналыстармен өтіп жатады. Осы ардагерлер кеңесі құрылғаннан кейін осы ардагерлердің, енді ақсақалдарға ардагерлеріміз, осы ақсақалдарға шын мәнінде оларды да тәрбиелейтін мемлекет тарапынан бағдарламалар болу керек. Енді тәрбие демеймін, бірақ бағыт-бағдар береді. Сіз немерелеріңізге қазір мысалы қоғамда мысалға осыны-осыны жайттар болып жатыр. Осыны-осыны дүниелерді аталар, ажелер, мысалы аталар, балаларына, ұрпақтарына жеткізу керек деген сияқты дүниелер. Мысалға белгілі бір бағдарламалар арқылы ол кісілерді бағыт бағдар беріп жүрсе, олар да ертең ұрпақтарына сол бағытта жұмыс жасайды деп мен үміттемін. Президентіміздің әр жолдауында белгілі бір бағыттарға арналған жастар жылы болды, волонтерлар жылы болды. Шынында да биылғы балалар жылынан күтетін үмітіміз көп. Балалар біздің болашағымыз, балалар біздің ертеңіміз. Сондықтан осы балалардың болашағы жарқын болса дейміз, еліміз аман, жұртымыз тыныш болса, бейбіт заманда осы ұрпағымыз үмітімізді ақтаса деймін. Жомарт Сүлейменұлы бүгін хабарымызға қатысып, бүгінде қоғам үшін, жалпы әрбір адам үшін сондай бір өзекті мәселе турасында барынша мағлұмат бергеніңізге, ой-пікір білдіргеніңізге алғысымды айтамын. Сізге сәттілік. Сізге де алғыс. Естеріңізге сала кетейін, бүгін біздің студиямызда қонақта болған Қарағанды облысының жастар мен балалар ұйымдары одағы жастар қоғамдық бірлестігінің төрағасы Әбішев Жомарт Сүлейменұлы. Келесі эфирде жүздескенше, сау-саламатта болыңыздар.